Қазақстанда бір ел бір кітап республикалық акциясы 2007 жылдан бері Қазақстан Республикасының ұлттық академиялық кітапханасы мен Қазақстан Республикасының кітапханалық қауымдастығы бастамасы мен және мәдениет және спорт министрлігінің қолдауымен 15 жылдан бері өз жалғасын тауып келеді. Акцияның негізгі мақсаты халық әдебиетін насихаттау, тарихи, мәдени және рухани мұраны сақтау. Жастарға адамгершілік, патриоттық тәрбие беру болып табылады. Жыл сайын бір ел бір кітап республикалық акциясы аясында еліміздің барлық кітапханаларында көптеген мәдени іс-шаралар мен кітап көрмелер ұйымдастырылып, акция мен таңдаулы авторлар олардың кітаптары туралы ақпараттар беріледі. Сондай бір қазақтың көрнекті тұлғасы, ұлы ұстаз, ағартушы, демократ Ыбырай Алтынсаринді биылғы жылы шығармашылығы таңдалған болатын акция барысында. Ыбырай Алтынсарин қазақ прозасының еуропалық шағын түрін қалыптастырды. Бұл жанрдың сырын ашты. Көркем әңгіме, новелла жазудың жақсы үлгісін көрсетті. Сондықтан қазақтың жаңа үлгідегі көркемдік прозасы Ыбырай әңгімелерінен бастау алады деуге болады. Ыбырай әңгімелері үш топқа бөлуге болады. Оның бірі новелла, екінші тобы ауыз әдебиетінде қалыптасқан ертегі аңыз үлгісіндегі әңгіме, үшінші тобы шағын көлемдегі мысал үлгісіндегі өнеге сөздер болып табылады. Мазмұны жағынан Ыбырай әңгімелері өз заманының өзекті мәселелерін қамтыған. Ғұламаның шығармаларының басым көпшілігі адамгершілікке, кіші пейілдікке, еңбек сүйгіштікке, әділдікке, жақсылыққа, өнерпаздыққа, зеректікке, шынайы достыққа шақырады. Жақсылыққа әуестеніп, жамандықтан аулақ болуды насихат тұтады. Жалпы алғанда Ыбырай өлеңдерінің тілі қарапайым, мазмұны жағынан тартымды. Олар мақал мәтелдерге де толы. Ақын айтайын деген ойын оқушының көңіліне құйып, қолына нық ұстатқандай әсер қалдырады. Қорытындай келе айтарымыз, Ыбырай өлеңдері тәлім мен тәрбие мақсатында көздеген дидактикалық сарыны басым шығармалар. Оқырман назарына ұлт ұстазының өнер білім бар жұртта атты өлеңінен үзінді ұсынбақшымыз. Өнер білім бар жұрттар тастан сарай салғызды. Айшылық алыс жерлерден көзіңді ашып жұмғанша жылдам хабар алғызды. Аты жоқ құрарбаны мың шақырым жерлерге күн жарымда барғызды. Адамды құстай ұшырды, мал істейтін жұмысты отпен суға түсірді. Отынсыз тамақ пісірді, сусыздан сусын ішірді. Теңізде жүзді балықтай, дүниені кезді жалықпай. Білгендерге осылар бәрдағы анықтай, білмегенге анықтай. Бізде бекер жатпалық, осылармен таныспай. Ат өнері білінбес, бәйгеге түсіп жарыспай. Желкілдеп шыққан көк жүктей, жаңа өскен жас өспірім. Қатарын кетті ау алысқай. Ұмтылыңыз, қалыспай. Біз надан боп өсірдік ектегі сақалды. Өнер жігіт көркі деп ескермедік мақалды. Біз болмасақ сіз барсыз, үміт еткен достарым, сіздерге бердім атамды.